Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Бүгінгі тақырып дін және білім, ғылым, технология, оның ішінде жасанды интеллект жайлы қысқаша. Оның дін деп отқан себебіміз оразаның кезі. Осы соңғы уақытта ораза басталған сайын бір мәселелер туындайды. Ол мәселе жастардың ораза ұстауы, оның ішінде тіпті бастауыш мектеп оқушыларының көбейіп кеткені. Алдында да айтып жүрміз ғой, осы сұхбаттар беріп, бірақ биылда тап сол мәселелер қайтадан туындады. Сосын оған тоқталуға тура келіп тұр. Негізгі мәселе ол оразаның өзінің мәнін түсінбей тұрып, оған бару және ол жолда ата-ана мен мұғалімдерді тыңдамай, сондай бір фанатизммен бару, ол өте қауіпті нәрсе. Оған осындай итермелеп тұратын ол не нәрсе, қандай күш? Біз соны нетуіміз керек, біліп, және жалпы Қазақстан енді зайырлы мемлекетпіз ғой. Заң бойынша, конституция бойынша дегендей, зайырлы мемлекет болғасын, біз Ауғанстан емеспіз, Иран емеспіз. Әрине, қазақ ол мұсылман, ол түсінікті. Мұсылман суннит, оның ішінде ханифа мазхабын ұстанатын қауымбыз. Ол осы 1000 жылдан бері осылай келе жатыр. Енді біздегі соңғы тәуелсіздік кездегі анау исламдағы 73 ағымның соның барлығы болмаса да көбін кіргіздік қой. Басқа діндерді тіпті сатанадан бастап ақштың барлау орталығындағы кіргізген 10-нан астам экстремистік діндердің барлығы бар Қазақстанда, ресми тіркелген. Бірақ соңғы кездесі біраздарын тізімнен шығарған сияқты. Ал мынау ваххабизм, салафизм деген бір керемет бар. Содан құтыла алмай қойдық. Одан неге құтылу керек? Ол жалпы ислам дініне, исламның мысалы сол 6-7 ғасырда пайда болған классикалық үлгісімен дамып келе жатқан ағым емес. Бұл ваххабизм деген кезіндегі Осман империясын құлату үшін араб елдерінде османдар, Египет бар, солтүстік Африка елдерінің барлығы сол Османның несінде болды ғой, қарамағында. Отары болды, былай айтқанда. Сол отардан сол елдерге азаттық аласыңдар. Осы Османды империясын құлату керек деп ағылшындардың ойлап тапқан ағымы. Оны әрине Сауд Арабиясы, Эмират, Катар сияқты елдер өздеріне пайдаланды, жақсы. Осы уақытқа дейін пайдаланып келе жатыр. Және осыны әлемге тарату үшін жылына 38-40 миллиард доллар қаржы бөліп отыр. Бірақ осы 2020 жылы Сауд Арабиясы осыны сол уақытқа дейін қолдап келген. Осы ағымнан бас тартты. Себебі ол халықаралық деңгейде Сауд Арабиясының беделін түсірді. Содан құтылу үшін одан бас тартты. Қазақстан әлі бас тартқан жоқ. Неге бас тартпайды? Ол бізге жат ағым ғой.
және міне уақыт көрсетіп келе жатқандай кешегі ненің кезінде де мына қаңтардың кезінде де тап сондай кездерде үкіметті төңкеруге әрекет жасаған кездерде солар шығады қоғамда белсенді болып. Басқа уақытта жоқ. Мысалы бізде анау кезінде Әбсаттар Қажы айтып отыратын осы қоғамдық белсенділерді жинап нетіп, сонда күшіміз жетпей жатыр, көмектесіңдерші деп. Мысалы анау 2000-ші жылдардың өзінде Маңғыстаудың түрмелерінде анау көтеріліс жасады сол ағым. Сосын 2014-15 жылдары мына Ақтөбедегі қақтығыстар адам өлімдеріне апарған. Олар тіпті қаруланған сонша анау БТРлармен шықты ғой. Соғысқа кәдімгі. Оған сол Ақтөбе облысындағы анау полиция мен әскерлердің күші жетпей бірнеше айға дейін. Солардан сабақ алмаймыз ба? Содан кейін мынау Жамбылдағы 8 ба полицейді атып кететін анау террорист. Алматының өзінде 6 жап-жас жігітті полицияның атып кетті. Осындайлардан сабақ алмаймыз ба? Енді қашанғы кімді күтіп отырамыз? Содан кейін жастарға айтатынымыз. Жалпы дін әрине 18-ге толғаннан кейін адам өз таңдауын жасайды ғой. Енді бәріміз мұсылман дегенмен оның әртүрлі несі бар. Бағыттары, ұстанымдары. Енді міндетті түрде ұстанатын ол анау 5 парызы бар. Оның ішінде анау 5 намазын оқу, жұма мешітіне тағы басқа, сосын зікір, зекет, салығын төлеу, сосын мүмкіндігің болса қажылыққа бару деген сияқты бар. Содан кейін мына біздің Қазақстан сияқты исламның шеткі аймақтарында осындай шарттар міндетті түрде орындалмаған кезде де, оған ешқандай адамға жаңағы сен мұсылман емессің, анау емессің деп кінә қойылмайды. Оның бәрі негізі қаралған. Бір. Содан кейін келесі мәселе, жалпы осы діндерді ойлап тапқанда, діндерді адам ойлап тапқан. Мен өзім кезінде Құранды да аударғанмын, шамамыз шарқымыз жеткенше. Осы діндердің тарихында біраз зерттедік. Оны айтайын дегенім, адам діндерді ойлап тапқанда, ол мына өлімнен қорыққаннан пайда болды. Өлімнен қорыққаннан кейін ол адам уақытының шектеулі екенін түсінді. Сосын бірдеңе істеу керек болды. Сосын ана өмірді ұзартамыз деп, о дүние тағы басқа деген сияқты. Қазір анау имамдардың ас садақалардың кезінде қарасаңдар, айтатындар сол бәрі о дүние ғой. Бірақ ол сол дүниеге ешкім барып келген жоқ. Бәрі кетеді ғой, бірақ ешқайсысы қайтып келген жоқ. Бірақ соны айтады. Осыдан қорқыныштан, өлімнен пайда болған дүниелер. Адамды рухани сол үрейден сақтандыру үшін жасалған дүниелер. Ал енді міне ғылым дамыған сайын, Галилейдің кезінде 15-16 ғасырларда христиандардың ішінде де мысалы инквизиция. Адамдарды өртейді, кәдімгі сенімі. Христианға сенбесең, өртейтін жағдай. Исламда да сондай болды. Міне мұсылман ренессансы деген кез болды ғой. Небәрі 70 жыл, сол кезде ғылым керемет дамыды. Анау қазіргі
алгоритм мысалы. Сосын алгебрада тригонометрия, механика ғылымдары, астрономия, медицина, Ибн Синаның барлығы жан-жақты дамыды сол кезде. Бірақ не бар 70 жыл. 70 жылдан кейін ислам тұншықтырып тастады. Сол кезде дамыған Мұхаммед әл-Хорезмидің ашқан алгоритмі. Алгоритм деген сол әл-Хорезми деген сөзден латынша баламасы. Қазір сол алгоритмнен жасанды интеллект шықты. Алгоритмнен, иә. Оның алдында әрине Евклидте де болды, ол ертеде гректерде. Бірақ соған толық анықтама беріп, жүйелеп, содан кейін анау цифрлардың ішінде әл-Хорезмге дейін 0-ден басталады да 0, 1, 2, 3, 4 деп кете береді. 1000-ға дейін, миллионға дейін. Әл-Хорезмидің бір жүйелеген мықты жаңалықтарының бірі, ол мына Индияның математиктерінен алған 0-ден кейін -1, -2 кері кететін нелерді ашты. Тағы басқа осындай. Сондай керемет ғылым барлығы дамып келе жатқанда технология, мысалы, сол арабтардың кезінде, араб мұсылман ренессансының кезінде аурухана, поликлиника, аптека, тағы басқа мына емдеудің барлық түрлері, Ибн Синаның еңбектері, мысалы 7-8 ғасыр бүкіл батыста соны оқыды университеттерде. Дамып жоқ қылып жіберді. Себебі ол керек болмады. Ортодоксалдық исламға ол керек болмады. Анау Газали бастаған, олар Омар Хайямның өзі де содан сол кездерде пайда болды, қандай ұлы математиктер. Оны айтайын тұрған, жалпы діндердің өзі шығуы, ол мына оны жаңа айттық қой, адам өлімнен қорққаннан шықты. Діндер көп болды. Мысалы басында анау Тәңір діні дейміз, одан кейін анау Заратуштра, үндіеуропалықтардың, буддизм, енді буддизм қазірге бар ғой, буддизм бар. Енді анау Жапонияда синтоизм, ислам, иудаизм оның алдында. Енді бұлардың бәрі адамды негізінен құл қылып ұстау үшін ойланып тапқан дүниелер, жалпы дін. Оны солай деп қабылдау керек. Енді ана Карл Маркс айтады ғой, халық опиум народ дейді, халықтардың у дейді, миды улайтын дүние. Тікесін айту керек, оны болмайды. Ол бізде қазақшылап ойбай, анаумыз, мынаумыз ештеңе емессің. Бәріміздің сүретіміз бір өмір. Халықтардың да, адамдардың да бәрінің. Сол Авиценнаның айтқаны бар, Ибн Синаның. Ақылды адам дінде болмайды дейді. Дін ақылды адамда болмайды дейді. Енді мен оны бұлай шорт кесіп, дін ұстамаңдар не деп отқан жоқпын. Әркімнің қай дінді қалайды, ол әркімнің өз еркі. Бірақ мынандай вахабизм, салафизмді күштеп енгізіп, біздегі 30 жыл бойы бұрынғы билік соны былай айтқанда культ жасап келді. Ол үкіметті құлататын ағым. Негізгі мақсаты сол. Сауд Арабиясында да 20-шы жылы осыдан араб елдеріндегі ең бай мемлекет қой. Осыдан құтылу үшін, себебі өздері қауіптене бастады. 400 дейме, соның имамдарын соттады, әйтеуір қыржыр болды, құтылды Сауд Арабиясы. Енді бізде де жастарға айтарымыз.
келесі келе жатқан буын біздерден кейінгі. Бұл әрине өткен биліктің 30 жылдағы қателігі. Сендер бірақ тағдырларыңды сол қателікке ұрындырып, өз тағдырларыңды, өздерінің отбасыларыңның, ұрпақтарыңның тағдырын қорқылмаңдар. Ондай адасу, ол тек сендерде емес, ол дәстүрге айналып кетеді. Отбасыңның ішінде. Анау Сириядағы соғысқа жастар біздің 400 адам кетті ғой. Ол 400 адам бір адам емес, ол статистика. Статистиканы алдай алмайсың. Оның ішінде көбі отбасыларымен кетті. Әйел балаларын алып кетті. Ал соңы не болды? Қайдағы жұмақ? Осынан барып ана Жусан деген бағдарлама қабылдап, соларды алып келіп үкімет осында. Көбі сотталды ма, шаталды ма, ал сондай дүние бола ма? Сосын мына жастардың көп ана 3 баласы мен әйелін өлтіріп атқан тағы осындайлар ғой. Қазақта ондай болған жоқ. Қазақта ажырасу деген өте сирек болды. Қазақтың дәстүріне қарсы көбі. Содан кейін біздегі имамдар соңғы кезде бір ауру пайда болды. Домбыра деген харам, музыка деген харам. Қазақтың дәстүрлері, оның ішінде жерлеу дәстүрі, тағы басқа ода харам дейді. Ал сол ана Меккеде жатыр ғой. Гілең әулиелердің моласы дейді барлығы. Толып жатыр. 3 ғасыр бойы Құранды дамытты, анау хадистер жазған мықты. Ешқайсының аты да жоқ, несі бір тас жатыр кішкентай ғана, жұдырықтай бастарында. Аты да жоқ, жөні де жоқ. Ол кім? Із түссіз. Ол ана крематориядағы өртеніп кеткен адамның күлі сияқты. Себебі оның кім екенін білмейсің. Сондай дәстүр. Ол далада қалған дәстүр. Қазақтың дәстүрі. Ол міне 35 мың жыл болды қазақтың тілінің пайда болғанына, қазақтың ұлт болғанына. Ол ғылыми дәлелденген. Әлемдегі ең көне ұлттың біздің дәуірге дейінгі 3000 жылдың ар жағындағы жалғыз тіл болса, ол түркі тілі. Ол қазақтың тілі. Сондықтан елге ылаң салмау керек. Жастар, елді қорғайтын жастар, Мағжан айтқанда, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, мен жастарға сенемін дейді. Елді қорғай алмайтын, ана тілді қорғай алмайтын, жерді қорғай алмайтын адам, қайдағы арыстан, қайдағы жолбарыс, тышқан мен қоян ғой. Содан кейін міне ажырасу, тағы басқа мына елде болып жатқан дүниелер осындайдан шығады. Енді мен бұрында да осы айтып жүрмін, жазып та жүрміз, ол 2,5 миллиардтан асты мұсылмандардың саны. Әрине қуанамыз, өзімізде мұсылман болғасын. Содан кейін мынау бізде бөлуге не тұрамыз? Мынау атеист, анау мынау деп. Әлемдегі халықтардың 80%-ға жуығы атеист екен. Қазір. Енді айтайын тұрғаным, сол 63 ел бар жарпы исламда, мұсылмандардың әлемде 3 миллиардқа жуық жақындады халқы бар. Ол өте өсіп келе жатқан жақсы. Бірақ осы жаңағы елдердің ішінде 63 елдің ішінде
дамыған елдердің қатарына кіретін бір ел де жоқ. Дамушы, артта қалған елдер. Сосын ислам елдеріне әйтеуір Құдай берген ғой. Мына жер асты байлығы әлемдегі жер асты байлығының 70%-ын құрайды. Бірақ осы ислам елдерінің жалпы ішкі өнімі әлем экономикасының 7%-ын ғана құрайды. Яғни әлем экономикасына Африкада кіреді, Оңтүстік Америка, анау ең артта қалған анау Океания сияқты елдер бәрін есептегенде солардан 10 есе кедей тұрады. Содан кейін анау отарлау кезінде ислам елдері түркілерден басқа, Түркиядан басқа барлығы отар болды. Неге? Себебі олар өздері қорғай алмады. Қару жоқ, технологиясы жоқ, білім жоқ, мемлекет құра алмады. Содан кейін әлі күнге осы баймыз деп отырған елдер бар ғой. Еш қайсысы жай қарудың өзіне, мысалы, қазір неше түрін шығарып жатыр ғой. Не бір пистолет, не бір нені осы Түркия қазір шығарып жатқан. Оған дейін еш қайсысы шығарған жоқ. Дұрыс. Әлі күнге солаймыз. Бұл не деген сөз? Сол орта ғасырда қалған ғой. Сосын мемлекет құра алмайды. Ислам елдерінде дұрыс, толыққанды халықтың қамын ойлайтын мемлекет жоқ. Сол ана бай деген араб елдерін қарасаң, оларда анау дәретхананың раковинасын алтыннан жасайды, самолетті алтынға жалатады, тағы бір деңе мына шейхтардың. Ал сол елдердің бәрінде 60-80% халқы әріп танымайды. Баяғы бедуин сол күйінде қалған. Бізде де сол жағдайымыз, соның ұжақ бұжағында. Мына мемлекеттің өзінде біз тәуелсіздік алып құрдық қой. Қазір орден медальдарын қара, мемлекеттің атрибуты ғой ол. Барыс деген орден бар. Мысалы, қыран дейді, айбын дейді, тағы бірдеңе. Қазақта елді қорғаған хандар болған жоқ па? Батырлар болған жоқ па? Әл-Фараби сияқты әлемнің екі ұстазының біреуі Әл-Фараби сияқты ғұламалар болған жоқ па? Адамды емес, айуанды бағалаймыз. Әлі біз сол дәуірде қалып қойдық. Содан келіп шығады міне. Біздің барлық тірлігіміз соңғы кездегі. Сол анау мешіт ненің айналасынан шыға алмай жүрміз. Қазір заман өзгеріп кетті. Оны мына христиандар бізден алда ғой, 2-3 ғасыр. Дін тануда сол мына отарлау кезінде олар дүние жүзін жаулап алды ғой, христиандар. Неге? Себебі оларда ғылым, технология, қару, яғни бәрінен жоғары тұрды. Соның арқасында олар бәрін жаулап алды. Енді 1504 жылы ма Колумб барып Америка құрлығына тоқтайды. Енді содан басталды дейді. Содан 300 жылдай өткеннен кейін олар енді анау қазіргі есеп бойынша 49 мыңдай Американың үндістерін, олар негізінен түркілер біздің ағайынды. Сикуа, Кечуа, Аймара, тағы басқа тайпалар, сол Ацтек, Майя, Ольмек, Инт деген 4 өркениет болды атақты. Соларды жасаған сол түркі тайпалары. Соларды 49 миллионын қырды.
Содан кейін Африкадан құлдар тасыды, үйтті бүйтті, суға кетті, әйтеуір 90 түрі болды ғой. Соны олар да енді адам ғой, ойланады, біз осындай қырып жатырмыз, бізді кім тоқтатады, Құдай қайда дейді, сұрақ қояды. Сосын 500-ге жуық сол кезде христиандардың шіркеулері болады, белгілі. Солардың бәріне хат жазады Америкадан. Сол Америкадағы шіркеулерге де. Құдай қайда, бізді кім тоқтатады осыдан? Біз осылай қыра береміз бе адамды деп. Сол 500-ге жуық шіркеуден Роттердамдағы бір шіркеу ғана жауап беретін екен. Жалпы бұл істеп жатқандарың дұрыс емес дейді. Тоқтатыңдар демейді, Құдай жазалайды демейді. Тағы басқа, дұрыс емес дейді, болды. Содан кейін олар, сол отарлаушылар, батыстың негізі, батыс қой енді бәрі, Европадан барғандар, ағылшын, француздар, испан, португал, мына Латын Америкасының бәрі Испания, Португалия тілінде сөйлейді ғой. Солтүстік Америкаларының ағылшын тілінде дегендей. Индияның өзі ағылшын тілінде. Соны айтайын тұрған, олар түсінеді. Шіркеу деген, ол жай перде. Адамды алдап, миын айналдыру үшін істеп қойған. Екінші, Құдай деген жоқ екеніне түсінеді. Қазір анау мұсылмандар Лондонда, Англияда анау босаған шіркеулерді барып алып, жалдап алып жатыр ма, сатып алып жатыр ма, әйтеуір мешітке айналдырып жатыр ғой, соған мәз. Оны осыдан 100 жыл, 200 жыл бұрын сол жердің тұрғын ағылшындар, басқалар тастап кеткен. Себебі олар түсінді. 60-70 миллиондай ма адамды өлтіргеннен кейін түсінді. Бәрі өтірік екенін. Содан кейін, міне, біз өзіміздің тарихтан алсақ, мысалы өткен ғасырдағы анау 20-шы жылдары бір шағын орташа аштық болды. Одан кейін 31-32-де барлығы 4,5 миллиондай қазақ қырылып қалды. Жасанды аштықтан. Барлығы сол кезде таза исламға сеніп жүрген қазақпыз. Мысалы сондай кезде Құдай қайда деп сұрақ қойдық па? Неге қазақты қолдамайды? Неге желеп жебеп жүрмейді? Болса, қазақтың айыбы не? Соншама қырылатын. Ол сұрақты әрқайсымыз өзімізге қою керек. Міне қазір жақында шығып жатыр анау Батыс Қазақстан облысында Теректі ауданы да Ақмешіт деген жер. Бұлай жалпы еститін едік бәріміз бала кезден. Анау Хамза Есенжановтың Ақжайық романында жазады сол Ақмешітті. Мұнарасы 45 метрлік, солай деп. Ана құныскерлер туралы жазған едінде. Домында, Шалқар өзенінің жағасында. Сонда медресе болған, 20-ның үстінде, ишандар болған дейді, мықты діннің. Барлығын қызыләскерлер барады, қырып салады. Жоқ. Түгел көшетіндері көшет, қашатындары қашат. Жаңағы Ақмешіттен түк те қалдырмайды. Себебі Алашорданы лықтар сол жерге келіп тоқтаған, үгіттерін жүргізіп неткен ғой, сол үшін 28-ші жылы, 29-ші жылы. Соны айтайын дегенім, қорғанатын ешқандай қаруы жоқ. Садақ бірдеңе болған болар, қылыш. Басқа қаруы жоқ, бәрін қырып салды. Соны қазір біліп жатырмыз.
Ондай қырғындар өте көп болды. Енді Алтын Орданы алып қарайық. Алдында тәңіршілдер болды. Мен оны дінді салыстырайын деп отқан жоқпын. Тәңіршілдік әлемдегі адамзат тарихындағы ең алғашқы дін уақытына қараса. Себебі анау француз Шван дегендер болды. Көп батыстың ғалымдары зерттеді ғой, сонда жазады. Бұндай діннің пайда болуы үшін біздің дәуірге дейінгі 5 ғасыр 5 мыңжылдықта пайда болған екен дейді. Ондай дін пайда болуы үшін оның космогониясы өте мықты. Халық 9000 жыл анау жұлдыздардың, нелердің қозғалысын бәрін байқағаннан кейін ғана осындай не пайда болады дейді. Сонда 5000 жыл, оған 9-ды қоссаң 14000 жыл да. Ал қазіргі міне соңғы деректер міне 35000 жыл. Оны мен жазып, осы өткен мамыр айында президентке жібердік. Қазақстан идеологиясының негіздері деген шағын еңбек сонда жазылады. Ол енді әлемдік хронология бар, барлық ғылыми деректері бар, дәлелденген дүние. Соны айтайын дегенім, Алтын Ордада өзбек ханға дейін 14 ғасырға дейін олар тәңіршілдер болды. Бату хан да, Жошы да, Шыңғыс хан барлығы. Ол кезде Алтын Орданың күші енді алмаған жері жоқ қой, енді қазір бәріміз білеміз ғой. Содан кейін исламды қабылдағаннан кейін сол да себеп болды. Бір себебі бұлардың түркілік рухтары кішкене жоғалып кетті. Оны жасыруға болмайды. Ол мемлекеттік идеология жаңағыдай болғаннан кейін, түркілік рух жоғалғаннан кейін әскердің күші әлсірейді. Оны Тоныкөкте кезінде айтқан. 8 ғасырда. Оны осы дінге айналдырамыз деп барғанда, анау Нестериан христиандар. Ол баратта киіз үйден шығып ұран тастайды. Сол кезде 10 мың ба қанша әскер бір уақытта бәрі жинала қояды. Сосын анау барған миссионер шошып кетеді. Мынау не деп. Тоныкөк данышпан ғой. Бисмаркты Германияның канцлері әлемдік тарихта екінші Тоныкөк дейді. Тоныкөк ол мына тарих соғыстың стратегиясы. Мемлекет басқару стратегиясының да әлемде бірінші тұрады. Екінші Бисмарк тұрады. Мәңгі елді ұсынғанда сол Тоныкөк. Сосын Тоныкөк айтады, міне, сенің дінің осындай, сенің дініңе осындай әскер ере ма дейді, бір ұран айтқанда дейді. Анау жоқ дейді, онда қабылдамаймыз деп қайтар жібереді. Сол сияқты исламда өзбек ханнан кейін шыбын-шыбын болып тарам-тарам быт-шыты шығып кетті. Ол да мүмкін негізгі себебі болмас. Мүмкін оның 2-3 себебі болар. Неше себебі болса да соның біреуі содан кейін болды. Оған дейін моңғолдың әскері жеңілген жоқ. Әрине тоқтады анау. Мамлюктер тоқтатты. Египетке барып кіре алмай қайтты. Сосын жапондар. Жапондар да енді суға кетті ол. Кеме жасай алмады ғой. Соны айтайын дегенім, мына ұлттың рухы болу керек. Мемлекет құру үшін мықты. Сол көк түріктердің кезінде осы Қара теңізден анау Корей түбегін қоса түгел бәрі бір мемлекет болды.
аттың тұяғымен соны басқарып отырды. Қазір міне жалтақтап мынаған бір қарап отырмыз. Содан кейін айтайын дегенім, исламды сақтап қалғанда осы түркілер. Оны ислам тарихшылары бәрі мойындайды. Түркілер болғанда мамлюктер. Осындай жағдай. Бірақ түрік мемлекеттері жаңа айтқандай ең кедей, көпшілігі қайыршы, надандықтан әлемде бірінші орын алады. Бұл статистика. Статистиканы алдай алмаймыз. Және 3 миллиардқа жуық халықтың ішінен 3 таза Нобель лауреаты шыққан жоқ. Неге? Себебі бұл елдер орташа 20-30 есе білімге, ғылымға, технологияны, қаржыны аз бөледі. Соған бөліп елді дамытуға, халықтың жағдайын жасауға, сол елдерді басқарып отқан басшылардың, король президенттерінің милары жетпейді. Себебі білімсіз ғой оларда. Білімсіз ортадан шыққандар. Біз оны мойындауымыз керек. Отыз есеге дейін аз береді екен. Біздің Қазақстанда да мысалы қазір ғылымға, білімге әрине көбірек бөледі. Ғылымға бүкіл қаруды шығару, тағы басқа, бүкіл технология, экономиканы көтеретін со ғылым ғой. Ғылымға осы уақытқа дейін жалпы ішкі өнімнің 0,16% ғана бөліп тұрды. Ал дамыған елдерде орташа 3,6-5%, 5,5%-ға дейін бөледі. Кем дегенде Қазақстанның өзі Европаның Евроодақ, Канада, ақш, Жапон, Корейлерге қарағанда оңтүстік 20-25 есе аз бөледі Қазақстанда. Сол араб елдерінің қатарындамыз. Соңғы кезде көтерілдік деп жатыр, жаңағы 0,20% қылып қойды. Ол не болады? Анау шетелдік компанияларда еден жуатындар біздің профессорлардан әлде қайда қаржыны көп алады. Біз де ислам еліміз деп өзімізді осылай қылып отырмыз. Рейгіннен кезінде сұраған екен, 1990 жылдар ғой басқарған. Сіз бай адамсыз ба деп бір журналист сұрақ қояды. Сонда ол айтады дейді, жоқ, мен не Гарвардтың профессорымын ба? Бай емеспін деп айтады. Гарвардтың профессорының немесе Принстон ба, Стэнфорд ба, Кембридждің профессорларының табысы Англиядағы премьер-министр болсын, ақштағы президенттерден артық алады. Себебі олардың ғалымдардың қоғамға, елге, жалпы өркениетке әкелетін пайдасы әлдеқайда көп президенттерден. Сондықтан да француздар былай дейді. Президенттер кетеді, профессорлар мәңгілік дейді. Мен оны бір-біріне қарсы қойып нетіп отқан жоқпын. Жалпы мына өркениеттіліктің, көзқарастың, дүниетанымның мына біздің надан қоғамдардан исламның артықшылығын айтып отырмын. Сондықтан мына жастар діннің заманы өтіп кетті. Мына ақылды адамдар қазір исламның өзіне реформа жасау керек дейді. Кеше қарайық, міне Иранда жүріп жатыр ғой, ал не жақсылық бар ана жерде? 12 мыңдай адамды өлтірді дейді. Сонда ана бір қыз дәрігер соған қарсы болған екен, асып тастапты қыз баланы.
Оның алдында бір 9 жасар қызды некесін қиып әйел қылып алды біреуі. Сондай бір надандықтардың орта ғасырлық анау Европада да болды ғой, ана инквизиция, Галилео Галилейді өртейді, тағы басқа. Сондай формалары ғой. Орта ғасырлық, айуандық. Сондықтан бұдан кету керек. Сосын жаңағы ағымдар ол ата бабаңнан қалған мұра емес. Ол орта ғасырлық діни фанатизмнің бір ағымы ғана. Одан кетпесе жастар, қайталап айтам, өзінің отбасын құртады. Тұқымы әрмен қарай дамымайды. Қазір біраз ақша алып, осы анау ұялы телефонның құрал саймандарын беретін болыпты ғой солар. Соларды алып береді, соны алып сатады, сонымен күн көріп жайлап нетіп жүр ғой. Күн көру де керек, бірақ таза еңбекпен. Елге қызмет ету керек. Қазір сол салафизмнің ішінде жүргендер анау кім еді? Тазабек дейді, тағы біреулерді айтады ғой. Оларға кезінде телеарналар бәрін ашып берді ғой, үкімет жағдай жасап. Сол енді ол кетті ғой, енді қазіргі үкімет соларға заңмен тоқтату керек. Елді уламау керек, халықты бүлдірмеу керек. Қоғамды аздырмас үшін сондайларға заңмен тыйым салыну керек. Ал мына жастар, оның ішінде жас балалар ештеңені түсінбейтін. Дін емес, міне айналысыңдар. Кеше октябрь айында президент жариялап осы енді кірісіп жатыр ғой. Жасанды интеллект дейді. Цифрландыру бар, инновация, яғни технология. Осымен айналысу керек. Білім алу керек. Ғылым. Сол қазіргі заманның құдайы осы үшеуі. Осын меңгерген адам, ол әрқашанда алда болады. Біздің қазақ айтады ғой, қатарыңның алды бол дейді. Біздің балалар, немерелер барлығы қатарының алды болу керек. Қатары кімдер? Міне көрші елдердің жастары. Басқа батысқа бармағанның өзінде. Қытайың ба, Ресейің ба, Орта Азия бар деген сияқты. Жалпы қатардың алдына бүкіл дүние жүзіндегі міне тәуелсіздіктің бір берген бақыты біздерге бұйырған жоқ ол. Дүние жүзінің барлық университеттері, Кремний далалары ма, тағы басқа, барлығы ашық. Қазір біздерде соған кету керек, соған жететін жағдай болу керек. Ол үшін біз мына Қазақстанда да университет аштық. Ол университет Қазақстандағы жоғарғы білімді, яғни барлық университеттердегі білім, ғылым, технологияны қашықтықтан оқыту арқылы бір уақытта 80-100 жылға көтереді. Түсініп отырсыңдар ма? 80-100 жылға көтереді. Соған жетуіміз керек. Енді айтайын дегенім, бүгінгі күннің құдайы, оны біз емес, батыс ойлап тапты. Білім, сапалы, ғылым және технология. Осыған кету керек. Оның ішінде жасанды интеллект. Міне енді қазіргі үкіметтің саясаты бәрі осыған бұрылды ғой. Осыны дамытуымыз керек. Сосын жасанды интеллект деп бізде кейде бір жақты кетіп қаламыз. Ол
бір кішкентай ғана сала ғой енді. Қазір біз анау зерделі ұлт, интеллектуальный нация деген ұлттық бағдарлама дайындадық. Соның несінде бар, 5-ші сыныптан бастап алгоритм және жасанды интеллект деген пән кіргізіп жатырмыз. Бұйырса, кіргіземіз. Барлық мектептер кіргізу керек осындай. Сосын технология. Ол біздің өміріміздің, мысалы, сол жапондарда, мысалы, әрбір 5-ші, 10-ші үйде робот шығарылады. Яғни ол сол ұлттың күнделікті шығаратын дүниесіне айналып кеткен кәдімгі. Көрдіңіз бе? Біздің Қазақстанда әзірге бір мықты лаборатория жоқ робот шығарады. От қайта деңгей деген. Міне ұлттың өркениет, ол ұлт емес, Жапония бір өркениет. Оның мықтылығы осында. Бізде осындай интеллектуалдық ұлтқа айналу үшін, зерделі ұлтқа айналу үшін, осындай жан-жақты шараларды іске асырамыз. Содан кейін, міне мынандай бір жағдай бар. Ғылым мен білімді уақытында алмағанның зардабы. Жаңа айтып кеттік қой, бүкіл орден, медальдардың бәрі жаңағы аң құстың атында деп. Сол сияқты уақыт белдеуі деген бар. Немістің ғалымы Карл Ясперстің еткен үлкен жаңалық ол. Енді анау көне Грекияда философия пайда болды, заманауи ғылымдар пайда болды. Индияда буддизм діні, әлемдік дін, сол пайда болды. Содан кейін анау онда да ғылымдар, эзотерикалық ғылымдар болса да ғылымдар пайда болды, заманауи. Қытайда мысалы анау сол Лао Цзи, Даоның ілімдері пайда болды. Ғарыштық ілімдер ол, кәдімгі философияның. Сол кезде біздің бабаларымыз мына көшпенділікке ауысып кетті де, себебі мынау Сахара, Арабия түбегі там бір белдеу пайда болды. Соның ішінде Қазақстанда мына Қызылқұм, Қарақұм, Мойынқұм, бұдан әрмен қарай анау Такламахан, Гоби шөлдері, Қытай, Монғолия кетеді. Жеріміз шөлге айналып кеткеннен кейін отырықшы халық көшпенділікке көшіп кетті. Көшпенділердің өмірі 10-13 есе қиын нан табу отырықшылыққа қарағанда. Көрдіңіз бе? Себебі су жоқ, ылғал жоқ, жер кеуіп кеткен. Сол кезде жаңа заманауи ғылым, философия, жаңа ілімдер пайда болған кезде біздің бабаларымыз жаңағы малдың артынан кетіп қалды. Ол біздің дәуірге дейінгі 8-ші ғасыр, содан 2-ші ғасырға дейін 600 жыл бойы жаңағы уақыт белдеуінен біз ұтылып қалдық. Соның салдарынан біз аңыздық, мифтік соған дейінгі дәуірде қалып қойдық, санамыз. Мысалы анау Көкшетау мен Астананың ортасында құлагерге 2 ескерткіш тұр. Бірақ ақан серіге 1 ескерткіш жоқ. Қазақтың ең ұлы серілерінің біреуі ғой ғалым, ақын. Соған 1 ескерткіш жоқ сол ортада. Біздің неміз сондай енді ол, әлі күнге. Сол кемшілікті жою үшін қазір міне 2-ші сыныптан бастап бұл жаңа жоба, бұл және революциялық жоба. Логиканың және риториканың негіздері, ол сол Грекияда пайда болған көне философияның бір саласы негізгі. Содан кейін эстетика мен этика, сол 2-ші сыныптан бастап 7-8 жасар балалар оқитын болады.
психологияның негізінде. Себебі ана суицидті бізде отбасыда, ата-ана, қоғамда, мектепте күресе алмайды екен. Қыз балалардың әсіресе суицидін. Соны олар суицидке берілмес үшін психологияны білу керек, соны оқытамыз. Тағы басқа осындай осы уақытқа дейін жоқ пәндер бар. Сананы ерте дамытатын. Біз осындай заманауи дүниелерге көшуіміз керек. Заманны уақыттан қалып қойдық. Көп дүниелерден қалып қойдық. Сол мына қазір енді мына президенттің өзі қолдап отқаны өте жақсы. Соны әр отбасы тек қана не деп емес, жасанды интеллект деп. Білімсіз қоғамда ол интеллект, жасанды интеллектінде ол бір 5-10 жыл дамырады, сосын құрыйды. Оның фундаментальдық ғылым болмаса, әр жағында теориялық негіздері мықты болып тұрмаса, ол мына жаһандық шығыс бар ғой, бүкіл мына Қытай, Индия ма, одан әрмен қарай Индонезия, Мексика, Бразилияға дейін, оларда неге дамымаған елдер? Оның ішінде Орта Азия бар, біздер бар. Себебі бізде фундаментальдық ғылым жоқты, содан дамымағанбыз. Жаңағы дін, анау-мынау шырмалып жүрміз әлі. Сондықтан мына жасанды интеллект ол бүгінгі күннің мәселесі ғой. Оны сол президентке де жазып, қазір мектептен бастау керек дедік. Енді ол кісі бірден келгеннен анау министрлік ашты, жұмысқа кірісті ғой енді. Енді сосын жоғарғы университет, технология университетте оқытамыз, үйтеміз деді. Біз оған жазып бердік, оны қазір қайттан кіргізіп жатыр, мектептен бастап. Ол өте жақсы, тек қана бұл пәндер емес. Инновацияның 20 шақты саласы бар. Олардың бәріне игеруіміз керек. Мына Оңтүстік Корея әлемде даму көрсеткіші 10-шы орында ғой. Олардың эмиссарлар жүр осында. Орта Азиядан 200 мыңдай талантты жастарды апарып, сонда технологияны дамыту үшін пайдаланамыз дейді. 200 мыңдай. Оны енді мына халық несіне нетсе, біздікі 25-30% оның ішінде біздікі, яғни 30-35 мыңдай біздің жастарды алып кетейін деп жатыр. Біз не істеп отырмыз? Қазіргі университеттердің жағдайы мәз емес, шынын айту керек. Оның ішінде мына Назарбаев университет деп мақтаймыз ғой, бірақ мен оны ол тап сол университеттен етіп отқан жоқпын, жамандап, тағы басқа. 14-ші жылы, 15-ші жылы парламентте 2 рет баяндама жасады, осы болашақ бағдарламасы тағы басқа деген сияқты халықаралық адам институтының атынан өзім баяндама жасағанда айттым. Бізге технологиялық университет керек, заманауи. Себебі бая депутаттардың айтатын, ой, бізде мына университет бар ғой дейді Назарбаев. Ол әлеуметтік гуманитарлық университет. Сонда мен депутаттарға айттым, біздер